Сәлем баршаңызға! Бүгін мен де эксперимент жасағалы жатырмын. Осындай қасық вилкаларымызды күнделікті қаншалықты ферримен және де ыдыс жуғыш басқа да дүниелермен жусақ та кетпейтін майлар болады. Осыларды кетіретін боламыз. Мінекей, майларына жақсылап қарап алыңыздар. Қайнап тұрған суымызға қасық вилкаларымызды салып, 2 ас қасық тұз, 2 ас қасық сода және де өзім қалауымша 2 ас қасық порошок қосып, барлығын бір жарым екі сағатта қайнатып шықтым. Мінекей, қарап алыңыздар. Қайнап біткеннен соң ферримен сумен шайып, сүртіп қойып қойдым. Мінекей, барлық майлар осылай кетті. Қарап алыңыздар. Сары дақтары барлығы да кетті. Эксперимент жақсы деп айта аламын. Жасап көріңіздер.